3 жыл. 3 жыл бойы. Сен біздің әулетіміздің түбіне жетпекшісің бе? Барлық әйелдер босанады, ал сен жалғыз өзің. Қайдан шыққан пәлесің? Енесі, Раушан апа, келіні, Айсұлуды шашынан жұлып алып, босағадан лақтырып жіберді. Саған енді алимент төлеуім керек пе? Бала туа алмайтын сендей әйел маған керек емес. Рахметіңді айт та, көзіме көрінбей жоғал. Күйеуі Азамат. Әйелінің аяғының түбіне жұқа конвертті лақтырып жіберді. Ішінде небәрі 50 000 теңге жатты. Сосын суық жүзбен теріс айналды. Олар 3-ші ұрпақтың мұрагері болуы тиіс ұлдарының әйелінің ішінде өсіп жатқанын тіпті ойлаған да жоқ еді. Осыдан біздің бүгінгі хикаямыз басталады. Шымкент. Үзілістің басталуы. Кең сәнді қонақ бөлмеде жел өтінен. Айсұлудың бетінің қасынан зұлымдық шашқан қызыл сиқырлы тұмар ұшып өтіп, жерге әлсіз құлады. Енесі Раушан апа Айсұлуды саусағымен нұқып, құлақ тұндыра айғайлады. Сен не істемекшісің? Барлық қалыпты әйелдер сияқты бала туа алмай, біздің әулетіміздің түбіне жетпекшісің бе? Мен амалсыздан балгерге бардым. Ол не дегенін білесің бе? Бұл үйге кірген келін ұрық көтере алмайтын құнарсыз жер, деді. Айсұлу дірілдеген қолдарымен жерде жатқан тұмарды көтеріп алып, ашумен жауап қатты. Мама, дәрігерлер менің денсаулығым жақсы екенін айтты. Гормондар да, жатыр да таза. Неге тек мені кінәлай бересіз? Аузымды жап. Сен не білесің? Қуатты балгер. Сен біздің отбасымыздың энергиясына қарсысың. Сол себепті ешқашан бала тумайсың, деді. Сөз таластыруға дәтім бармасын. Айсұлу тұмарды қолында мұжып, амалсыздықтан айғайлады. Мама, қазір қай ғасыр? Сіз қалай осындай ырымдарға сеніп, мені қинауыңызға болады? Сен енеңнің сөзін ырым деп атауға қалай дәтің барады? Менің құрбыларым немерелермен мақтанғанда, менің ішімнің өртеніп жатқанын білесің бе? Осы сәтте кіреберіс есік ашылып, күйеуі Азамат кіріп келді. Ол қонақ бөлмедегі журнал үстеліне қалың құжаттар папкасын тарс еткізіп тастады. Света, көп сөзбаймын. Мама бұған шыдай алмайды. Мен де шаршадым. Мынаған қол қой. Нүкте қоямыз. Айсұлу құжаттарға қарады. Некені бұзу туралы келісім сөздері оның жүрегіне пышақ болып қадалды. Ол жанындағы жолдарды көргенде көзі шарасынан шықты. Балаға және мүлікке қатысты құқықтардан бас тарту. Бұл не деген сөз? Сен туылмаған балама қатысты ата-ана құқығынан бас тартуың керек пе? Және қандай мүліктік құқықтан бас тарту? Азамат галстугын дөрекі түрде босатып, суық күлді. Бұл сен кейін бірдеңеге таласа бастасаң, сақтандыру үшін. Келісім бойынша ажырасу шарты кез келген талаптан өзара бас тарту. Сен менің компанияма ешқандай үлес қоспадың. Ал кейін ақша сұрап жабыссаң, бұл үлкен бас ауруы болады. Азамат, сен саусың ба өзің? Мен бұл үйде 3 жыл бойы қызметші сияқты өмір сүрдім. Таң атпай тұрып, тамақ дайындадым. Жинадым. Анаңның қылық-пәрін ашдадым. Жаным күйіп кетті. Айсұлу ашуын сыртқа шығарды. Раушан апа медициналық талдау нәтижелерін ашты. Мұнда айғавайлап тұрған ештеңе жоқ. Кінә өзіңнен. Туалмауыңда. Көп сөйлейсің. Мынаған қара. Біздің Азаматтың денсаулығы өте жақсы. Сперматозоидтар көп. Олар өте белсенді. Демек, мәселе сенде. Солай ма? Мама, мен сізге бірнеше рет айттым ғой. Мен де тексеруден өттім. Мәселе тек менде ғана емес. Күйзелістен де стресс болуы мүмкін. Күйзеліс? Біз сені аштан өлтірдік пе? Жалаңаштадық па? Біз сені тамақтандырдық, жылыттық, ал сен мұнда шағынданып тұрсың. Азамат қалтасынан мөр мен сияны шығарып, Айсұлудың бетіне қарай итерді. Айғайды ғой. Бейбіт жолмен аяқтайық.
Ұятқа қалма. Мен өтемақы дайындадым. Сондықтан қол қой. Қаламаймын. Ешқашан қол қоймаймын. Бір жақты тәртіппен менімен осылай істеу үшін мен қандай қылмыс жасадым? Айсұлу мөрден бас тартып, кейін шегінгенде Азамат оның білегінен бірден ұстап алды. Оның қысқан қыспағы қатты болған сонша, Айсұлудың беті ауырсынудан бұзылды. Жақсылықпен қол қой. Бәрібір ештеңе туа алмайсың. Неге үміттеніп тұрсың? Жібер, ауырып тұр. Олар арпалса бастағанда, Раушан апа қаршығадай. Айсұлуға тап беріп, шашынан жұлқылады. Ай, мама, ауырып тұр, деп айғайлады. Айсұлу бірақ Раушан апа оның шашын ашумен сілкілеп, құлағына қарғыс сыбырлады. Біз сені 3 жыл бойы асырадық, киіндірдік. Ал сен мұнда ұятсыздықпен қарсыласып тұрсың. Егер жақсылықпен қол қоймасаң, мен барлық шашынды жұлып аламын. Азамат Айсұлудың саусақтарын күшпен ашып, қолына мөрді ұстатып, бүкіл күшімен қағазға басты. Айсұлу бүкіл денесімен бұралаңдап қарсыласты. Бірақ олардың біріккен күшіне төтеп бере алмады. Өтінемін, мұны істемеңіздер. Біз сүйік қосылдық қой, қалай маған осылай істей аласың? Махаббат. Туа алмайтын әйелмен қандай махаббат болуы мүмкін? Қызыл сияға боялған мөр құжаттарға күңгірт соққымен тиді. Жарқым қызыл із Айсұлудың жүрегіндегі көкшіл тыртықтай қалды. Азамат құжаттарды жұлып алып, сейфке қарай беттеді. Суық дауыспен лақтырып, бәрі бітті. Сені көргім келмейді. Дереу жоғал. Айсұлу сәл тұстап, сәл тұралап, киім бөлмесінің есігін ашты. Ол ең болмағанда ең аз киім-кешекті алғысы келді. Бірақ Раушан апа оны қуып жетіп, жолын бөгеді. Сен мұнда не алмақшысың? Есікті аш. Мама, маған киімімді ауыстыру керек қой. Ең болмағанда іш киім. Күлкімді келтірме. Сенің жасауың шымшықтың мұрнындай ғана еді. Сен не ала аласың? Бұл шкафтағы барлық киімдерді ұлымның ақшасына сатып алған. Бір тиынды алмайсың. Мама, бірақ менің өзіммен бірге әкелген пальтом бар ғой. Сен бұл үйге кірген сәттен бастап, бәрі біздің отбасымыздың меншігі болды. Бос сөзді ғой. Үстімдегіні алды, кет. Раушан апа. Айсұлудың білегінен қатты тартып, кіреберіс есіктің алдына лақтырып жіберді. Айсұлу тепе-теңдігін жоғалтып сүрініп кетті. Иығы аяқ киім тұғырының бұрышына соғылды. Мама, өтінемін. Ең болмағанда әмияным мен телефон зарядын беріңізші. Керек емес. Дереу көзіме жоғал. Раушан апа кіреберіс есікті ашып жіберіп, Айсұлуды арқасынан итерді. Айсұлу цемент тротуарға құлап тізесін жарақаттады. Жарадан қан шықты. Оның артынан шыққан Азамат қалтасынан жұқа ақ конвертті алып, Айсұлудың көзінің алдына лақтырып жіберді. Бұл өтемақы ретінде 50 000 теңге. Осымен біз бөгде адамдарға айналамыз. Енді жабыспа. 50 000 теңге? Сен әзілдеп бірсің ба? Бұл 3 жылдық құлдық еңбектің ақысы ма? Бұл сенің 1 айлық алкогольге жұмсайтын шығынымнан да аз ғой. Айсұлу Азаматқа таңданып қарап айғайлады. Қаласаң ал, қаламасаң қой. Мен бергеніме де шүкіршілік ет. Сен бұған лайық емессің. Ескі естелік үшін беріп тұрмын. Азамат суық күлді де, артына қарамай қақпаға кіріп кетті. Баң! Ауыр темір қақпаның жабылуының күңгірт дыбысы тұтас аулаға естілді. Айсұлу жабық қақпаны жұдырығымен ұрды. Жылады. Аш! Азамат, қалай істедің? 3 жыл! Біз бірге 3 жыл өмір сүрдік. Жауап тек үнсіздік болды. Тек суық ысырманым жабылған дыбысы естілді. Айсұлу әлсіреп қақпаның алдына отырып қалды. Көз жасын сүртті. Ұзап жылағаннан кейін оның көзі жерде жатқан ақ конвертке түсті. Бұл желден ұшып кететіндей жеңіл конверт оның аянышты жағдайын көрсетті. Бірақ оның баратын жері де бір тиыны да жоқ еді.
Айсылу тәкаппарлығын жытып, дірілдеген қолымен конвертті алды. Ол ауыр басып ауламен кетіп бара жатты. Ал арқасына көрші әйелдердің сөгіс айтқан көзқарастары қадалып тұрды. Ана келінді қуып жіберіпті ғой. Дәл солай, баласыздық. 7 күнәнің ең үлкені ғой. 3 жыл шыдаған енесі нағыз әулие. Сонда да адамды ештеңесіз қалай қуып жіберуге болады? Мұнда тұрған не бар? 3-ші ұрпақтың мұрагері қалбасында болса, онда салтанатқа уақыт жоқ. Айсылу сыбырды естімеу үшін басын төмен салып, асығыс кетіп қалды. Қазақстан. Сатқындықтың жаралы жүрегі және жаңа бастама. Ауыр тыныстаған ол ата-анасының үйінің қақпасының алдына тоқтап, дірілдеген саусағымен қоңырауды басты. Әке, бұл Айсылу. Ашыңызшы, өтінемін. Бір сәттен кейін есік ашылды, және әкесі пайда болды. Айсылудың нашар түрін көргенде, оның жүзі бірден суып кетті. Сонымен, қуды ма? Әке, менің баратын жерім жоқ. Ең болмағанда 1-2 күн осында тұруға рұқсат беріңізші. Жоғал. Баласыздық үшін қуып жіберген қызымды қабылдау туралы ойымда жоқ. Яттан көрушілерге қарай алмаймын. Ят болады. Әке, өтінемін. Менде қазір ақша да, баратын жер де жоқ. Жоқ. Көзіме көрінбей дереу жоғал. Әкесі аяусыз айғайлап, есікті тарс еткізіп жапты. Жабылған есіктің өткір дыбысы Айсылудың жүрегін тесіп өтті. Өз отбасынан да сатқындық көрген. Айсылу өзін ұстай алмай жерге құлады. Бір аптадан кейін қарапайым риэлтор кеңсесінде. Қыз, 50 мың теңге кепілдікпен қандай да бір бөлме табу? Бұл ғажап. Саған бұл бөлменің табылып қалғанына жолың болды. Риэлтор жартылай жертөледегі бөлменің есігін сықырлатып ашып, үлкен іс жасағандай түр көрсетті. Айсылу мұрнын қысып бөлмеге кіргенде, оны жабысқақ ылғал басып қалды. Түс қағаздар ылғалдан көтеріліп кеткен. Ал төбенің бұрышында көгерген сияқты ағып кету іздері таралып жатты. Мұнда жылу жұмыс істей ме? Жұмыс істейді. Кейде істен шығып қалады. Бірақ ұрып қалсаң, істеп кетеді. Адам сияқты, кейде жігерлендіру керек. Ал дәретхана қайда? Бөлмеде дәретхана жоқ еді. Ана есіктің артында ортақ дәретхана. Көрші, күләш тәте, тыныш. Сондықтан көп кездеспейсіңдер. Айсылу. Ылғалды қабырғаны саусағымен жүргізіп, терең күрсінді. Жарайды. Мен мұны жалдауға келісемін. 1-ші түн. Айсылу жұқа көрпемен жабынып ұйықтауға тырысты. Терезе саңылауларынан мас көйлектардың қатты айғайлары естілді. Ей, ол жерде біреу бар ма? Жарып жанып тұр. Аш! Мас ер адамның темір есікті қатты қаққаннан, Айсылу басымен көрпеге оранып, кынысын ішіне тартып жылады. Төбеден тамған жаңбыр тамшылары оның қойған шелегіне соғылды. Бұл дыбыс түн бойы оны мазалады. Осылайша тозақты апта өтті. Сырттан оған бір сэндвичпен әрең күн көріп жүрген Айсылу кенет жөтеліп, аузын жапты. Уака! Ол ортақ дәретханаға жүгіріп унитазды ұстап алды. Бірақ тек ащы өт шықты. Сэндвич бұзылған ба? Әлде көгерген истен бе? Айсылу қатты қорқып, жүрегі соғып, аудандық әйелдер консультациясына барды. Ұзақ тексеруден кейін дәрігер мониторды көрсетіп, қуанышпен күлімсіреді. Құттықтаймын, болашақ ана. Сіз 5-ші апта жүктісіз. Ұрық жұмыртқасы мықты, бәрі өте жақсы. Не? Жүктілік? Дәрігер, не айттыңыз? Мен жүктімін бе? Айсылу шошып мониторға қарады. Ақ қара экранда кішкентай нүкте жыпылықтады. Көріңіз, бұл нәрестенің жүрек соғысы. Тук-тук. Өте қатты. Тыңдағыңыз келе ме? Тук-тук. Тук-тук. Баяу, бірақ
Қатты жүрек соғысы кабинетті толтырды. Айсұлу, дірілдеген қолын көтеріп, ішін абайлап ұстады. Бұл шын ба? Менің ішімде балам бар. 3 жыл бойы біз қатты тырыстық, бірақ ештеңе шықпады. Ал қазір? Иә, бұл жүктілік. Кейде бұл жағдайды жібергенде ғажайып сияқты болады. Мен сізге УДЗ суретін басып беремін. Емханадан шыққан. Айсұлу, қолындағы УДЗ суретінен көзін алмай қойды. Кішкентай нүкте бейнеленген суретті қысқан қолы дірілдеп тұрды. 3 жыл бойы мен күтуден есім шығып кетті. Енді мені қуып жібергенде баратын жерім жоқ кезі келді. Ыстық жас Айсұлудың бетінен ағып суретке тамды. Сұмдық уақытқа деген реніш, келген өмірге деген алғыспен араласып кетті. Сызық жартылай жертөледегі бөлмеге оралған. Айсұлу, УДЗ суретін кеудесіне қысып, суық еденге отырды. Бөпем, анаң сені қорғайды. Екеуміз оларға қалай өмір сүру керектігін көрсетеміз. Не болса да, мен сені міндетті түрде сақтаймын. Айсұлу, әлі жазық үшін сипап, қараңғылықта ащы ант ішті. Келесі таң. Жартылай жертөле бөлмесі. Айсұлу шашын мұқият тарап, терең дем алды. Дірілдеген қолмен УДЗ суреті мен жүктілік туралы анықтаманы сөмкесінің ішкі қалтасына терең тықты. Бөпем, сәл шыда. Бүгін мен әкеңе таңғажайып жаңалық айтамын. Әжең сен туралы естігенде қуаныштан билейтін шығар. Айсұлу әлі жазық үшін сипап, шынайы үмітпен күлімсіреді. Ол бұрынғы күйеуі тұратын Алматыдағы бай ауданға автобуспен жетіп, таныс аулада тоқтады. Ой, құттықтаймын, жаңа келін жүкті дейді. Қандай бақыт? Деп қақпадан көрші әйелдің қырылдаған дауысы естілді. Айсұлу селк етіп, инстинктивті түрде бағанның артына тығылды. Әрине, 5 ай болды. Қарны өте сүйкімді, көрініп тұр. Раушан апаның өткір күлкісі. Айсұлудың көзін шоктан кенетті. Ой, ал осы жерде тұрған келінді бір апта бұрын қуып жіберді ғой. Ең үлкен күнә жасаған әйелді бұрын қуып жіберу керек еді. Мен мейірімді жан, оған 3 жыл шыдадым. Бірақ біздің азамат керемет жігіт. Бірден жақсы және мықты жүк тапты. Айсұлу қатып қалған жүрегін ұстап, ауыр тыныс алды. Дүние айналып кетті. Ол қуып жіберілгеннен кейін 1 апта өткен соң басқа әйел пайда болды. Сонымен үйлену тойы қашан? Әлі тіркелген жоқпыз, бірақ жақында той жасаймыз. Қарында осындай бағалы немере болса, кезекте тұрған қандай маңызды? Міне, шелпектердің дәмін көріңіздер. Мен жаңа келіннің құрметіне өзім пісірдім. Раушан апа бүкіл аулаға мақтанды. Айсұлу аяқтарының дірілдегенін сезіп, қоршауға сүйенді. 5 ай. Демек, мен онымен бірге тұрған кезде қақпадан бейтаныс әйелдің қылымсыған күлкісі естілді. Мамочка, мен құлпынай қалаймын дедім. Сіз шынымен сатып алдыңыз? Рахмет. Менің қазынам. Егер біздің немереміз қаласа, мен тіпті аспаннан жұлдызды да алып беремін. Азамат. Динара тоңып тұр. Оны тез үйге кіргіз. Айсұлу. Басын ашумен шайқады. Болып жатқанға сенбеді. Бірнеше күн бұрын өзі тұрған енесі, енді басқа әйелді еркелетіп, келін деп атады. Айсұлу қоршауға жабысып, ашық керезенің саңылауынан қонақ бөлмені іштей көрді. Әйел. Динара. Диванда құрметті орында отыр. Оның қарны жүкті әйелдікіндей анық дөңгеленген. Азамат қасында отырып, оны құшақтап, еркелетіп жатыр. Динара жан, біздің болашағымыз бүгін жақсы қозғалды. Әкесінің дауысын естисің бе? Болашақ бұл әкең, Динара. Азаматтың қолын өзінікімен жауып, мұрнына жауап берді.
Ой жаным, ол мені енді тепті-ау деймін. Мен қозғалысын сезіп тұрмын. Шынымен бе? Ухты, Динара. Мама қозғалысын сезіп тұр дейді. Раушан апа, ас үйден жүгіріп шығып, Динараның қарнына құлағын қойды. Ах, сен менің батырым. Кек аман сау толшы, менің қазынам. Мама, сіз сонша уайымдамаңыз. Біз әлі ұл немесе қыз екенін білмейміз ғой. Қалай білмейміз? Мына өткір қарнына қара. 100% ұл. Біздің әулетімізде ана баласыз бұрынғы әйелді есептемегенде әрқашан ұлдар туылған. Раушан апа, Динараның алдына буы бұрқыраған шөп, қайнатпасы бар кесені қойды. Ал, іш. Мен мұны атақты емшіден үлкен ақшаға сатып алдым. Бұл баланы өте ақылды етеді дейді. Рахмет. Сіз маған қалай қамқорлық жасайсыз? Бұрынғы әйел жай ғана өз бақытынан бас тартты, деді Динара. Азамат Динараны иығынан құшақтап, шешімді түрде айтты. Ей, ол туралы жеткілікті. Бұл әйел біздің деңгейіміз емес. Ол жай ғана жарамсыз тауар болды. Енді біздің отбасымызда тек сен және болашақ. Айслу ернін қамға дейін қысты. Алақанына қадалған тырнақтары қызыл жарты айларды қалдырды. Осы сәтте Динараның телефоны шырылдады, және оның бет әлпеті таң қаларлықтай өзгерді. Алло? Я, бұл мен. Қазір сәл ыңғайсыз. Динара Азаматқа жылдам қарап орнынан тұрды. Жаным, мен дәретханаға барып келейін. Дәлізде жасырынған Динара. Дауысын төмендетті, бірақ оның сыбыры ашық терезеден әлсіз естілді. Жоқ, мен қазір істей алмаймын. Мен саған кейін қайта қоңырау шаламын. Жақсы, қош. Динара, Азамат. Жақындағанда үрейленіп сөйлесуді аяқтады. Кім қоңырау шалды? Неменеге құпия сөйлесу? Ой, құрбым жүктілікпен құттықтап жатыр. Түскі асқа шақырады. Азамат оған күдіктеніп қарады. Бірақ Динара қарнын тез сипап, тақырыпты өзгертті. Ой, жаным, болашақтағы теуіп жатыр. Тез келші, ұстап көр. Азаматтың жүзі бірден жылынып, ол Динараның қарнына бетін қойды. Айслу сөмкесінен мұжылған УДЗ суретін шығарды. Ол суреттегі кішкентай нүктеге қарады, және не ыстық жас қайтадан ақты. Егер мен бұл суретті көрсетсем, ол маған басқаша қарай ма? Жоқ. Ана әйел қазірдің өзінде 5-ші айда. Егер мен қазір кірсем, олар баламды тартып алады. Ал мені қайтадан тастап кетеді. Мені оның баласымен салыстырады. Менің балам мәңгі қорланады. Айслу. Әлсіреп басын төмен түсірді және ернін тістеді. Жоқ. Мен ешқашан баламды бермеймін. Ол оның баласымен әкесі бірге өскен. Өгей ол ретінде өспеуі керек. Айслу дірілдеп, кейін шевінді. Жоқ. Мен баламды мұндай лас шұңқырға тастай алмаймын. Бұл қатыгез адамдар оны адам деп санай ма? Айслу УДЗ суретін сөмкесіне терең тықты. Екі қолмен әлі жазық құшақтап сыбырлады. Бөпем, әкеңді көрмейтінің үшін кешір. Бірақ сенің анаң бар. Мен саған әкеңнің орнын 2 есе, 3 есе толтырамын. Екеуміз бәрі қызғанатындай өмір сүреміз. Айслу шешімді түрде бұрылып ауладан шықты. Осы сәтте қақпадан Раушан апаның қатты дауысы естілді. Мен оған ат ойлап таптым, Алихан. Бірден генерал болатыны көрініп тұр. Мама, біз әлі ұл немесе қыз екенін білмейміз ғой. Ал сіз қазірден ат қойып тастадыңыз. Мен балгерге қалың ақша төледім. Ол міндетті түрде ұл болады, деді. Біздің әулетімізді 3-ші ұрпақта қайта тірілтетін бағалы тірек. Раушан апаның дөрекі күлкісі. Айслуды арқасынан пышақпен тескендей болды. Айслу көз жасын сүртіп, қадамын жылдамдатты.
Темірде ерік жігер, ананың күрес символы. Жатылай жетөледегі бөлмесіне оралған. Айсұлу жарылған айнаның алдына тұрды. Онда оның көз жасының іздермен жабылған арық беті көрінді. Енді мен жалғызбын. Маған ешкім көмектеспейді. Бөпем, анаң күшті болады. Айсұлу көзіндегі шешіммен ішін сипады. Маған ондай әке керек емес. Мен сені басқалардан кем емес етіп өсіру үшін сүйегім шыққанша жұмыс істеймін. Сен әдемі киім киіп, дәмді тамақ ішіп, үздік оқушы боласың. Айсұлу бұрыштан тапқан жатылған газетті ашты. Қызыл қарындашты қатты қысып, хабарландырулар бөлімінен іздеп, қажетті жолдарды дөңгелектеді. Міне, тәуліктік мантыханадағы түнгі ауысым. Тамақ беріледі. Айсұлу хабарландыруды кесіп алып, іште есептеді. Күндіз мейрамхана, түнде мантыхана. Егер күніне тек 4 сағат ұйықтасам, айына 750 мың теңге таба аламын. Мен босанғанға дейін, ал декреттен кейін бірден. Осы сәтте ол ішінің төменгі жағында ауырлықты сезді. Айсұлу селк етіп ішін сипады. Бөпем, сен қорқтың ба? Кешір, мамаң қатты қобалжып кеткен шығар. Уайымдама, мамаң мықты. Айсұлу ылғалды көрпеге жатып, дақты төбеге қарады. Көгерімен жабылған төбе, карта сияқты, бірақ Айсұлудың көзінде бұл үміт картасы болды. Мен бұл сұмдық бөлмеден шығамын. Мен балам туылғанға дейін жылы күн сәулелі үйге көшемін. Айсұлу сөмкесінен мұжылған УДЗ суретін алды. Сен Құдай маған берген соңғы сыйлықсың. Мен енді жалғыз емеспін. Біз екеуміз. Және біз жеңілмейміз. Сыртта жаңбыр тырсылдады. Бірақ Айсұлуға енді суық та, қорқынышты да емес еді. Мен сені қорғау үшін бәрін істеймін. Айсұлу көзін жұмып болашақты елестетті. Ол өзінің дені сау баласының мама деп айғайлап, оған жүгіріп келе жатқанын көрді. Азамат, сен бұл өмірде өкінесің. Сен менің бағалы баламды көре алмағаның үшін саусақтарымды тістейсің. Мен сені жылатамын. Бірнеше айдан кейін. Таңғы сағат 4:00. Көк базар, Алматы. Мұзды таңғы ауада қалың резеңке алжапқыш киген Айсұлу балықты бөліп жатты. Оның үлкен қарнымен ыңғайсыз жұмыс істеп жатқанына қараған көрші сөренің иесі жанашырлықпен шық-шық етті. Света, қойшы енді, бар демал. Сен енді босанасың ғой. Бірдеңе болып қалса ше? Ештеңе етпес тәте, мен әлі істей аламын. Айсұлу жарылған еріндерімен күшпен күлімсіреп, қатып қалған қолдарына дем салды. Қалай істей аласың? Қарның таудай болып тұр. Азап қой мынау. Жүрегің айнымай ма? Жүрек айнуы баяғыда өтті. Маған жалға алуға және жөргекке ақша табу керек. Ең болмағанда бірнеше күн жұмыс істеуге рұқсат етіңізші. Сөре иесі. Айсұлудың ісінген қолдарына қарап күрсінді. Эх, тағдыр-ай. Жарайды, бүгін ертерек кет. Сенің қолың мен аяғың сынып кеткен қарауға ауырады. Айтпақшы, баланың әкесі мүлдем көрінбейді ме? Ол өлді ме не? Ол өлді. Менде тек осы бала бар. Айсұлу ернін қысып бұл сөзді қатты айтты. Бұл сөзі сөре иесін теріс айналуға мәжбүр етті. Сол уақытта Алматы қаласындағы клиниканың перзентхана бөлімшесінде Раушан апа дәлізде айналып орнында тұра алмады. Азамат автоматтан кофе ішкен күйі келіп, анасының қолынан ұстады. Мама, отырыңызшы. Құдай үшін, мені жындандырмаңыз. Олар күту керек деді ғой. Мен қалай отырамын? Біздің әулетіміздің 3-ші ұрпақ мұрагері қазір туылуы керек. Балгер ұл болады деді. Тіпті жақсы түс көрдім. Осы сәтте босану залының есігі ашылып,
Мейірбике маскасын түсіріп шықты. Құттықтаймын, Динараның туыстары. Сізде өте сау ханшайым туылды, қыз. Не? Қыз? Раушан апа көзін ақтайып, Мейірбикеге қарады. Бірдене дұрыс емес пе? Қайта тексеріңіз. Мен өзім көргім келеді. Сабыр сақтаңыз, апа. Бұл әдемі, ханшайым. Мейірбике сасқалақтады. Бірақ Раушан апа еденге құлады. Ах, Құдай-ау. Әулеттің мұрагері үзілді. Азамат анасын асығыс көтеріп, орындыққа отырғызды, жұбатып. Мама, не болыпты? Қыз болса не болыпты? Қазір қыздар сәнде. Ең бастысы, дені сау туылды. Аузыңды жап. Сен не түсінесің? Кім болады біздің шаңырақты иесі? Мен барлық көршілерге ұл туамыз деп мақтандым. Қандай ұят. Динара бозарған, терлеген кейде палатада жатты. Раушан апа балаға тіпті қарамай кетіп қалуға жиналды. Мама, сіз кішкентайға қарамайсыз ба? Ол өте әдемі, деп сыбырлады Динара. Қызға қарап не істеймін? Тез сауығып, ұл туу туралы ойлан. Сорпаға да лайық емес екеніңді білесің ғой. Раушан апа ашулы шығып кеткенде, Динара дірілдеген қолмен жаңа туған нәрестені бесіктен алды. Ол баланың бетіне мұқият қарады. Оның көздері қатты дірілдеді. Мұрын, ерін, ол Азаматқа мүлдем ұқсамайды. Ол менің бұрынғы Қайратқа ұмайды. Динара селгетіп, асығыс телефонды ұстап, контактілерді парақтай бастады. Ол Қайрат деген есімді басуға жиналған сәтте, палата есігі ашылып, Азамат кірді. Динара, өзіңді қалай сезінесің? Сен үлкен ерлік жасадың. Ара? Я, жақсы. Динара үрейленіп, телефонды көрпе астына тықты. Азамат жақындап, балаға қарап, қабағын түйді. Жаңа туған нәресте болғандықтан, маған ұқсамайтын сияқты. Кімге ұқсайды? Ой, жаным. Барлық жаңа туған нәрестелер әжім келген болады. Ештеңе түсініксіз. Өскенде сенің дәл көшірмең болады. Динара табиғи емес күлімсіреді. Ал арқасынан суық тер ақты. Азамат күдікті түрмен палатадан шығып, баспалдақ алаңында темекі тұтатты. Қыз, ендеше анамның қыспағында қалай өмір сүремін? Азамат ұзақ түтін шығарып, терең дем алды. Бірнеше айдан кейін Айсұлу ауыр басып, көк базар арқылы үйіне қайтып келе жатты. Кенеттен оның іші төзгісіз ауырсынумен түйіліп, ол бағанды ұстап тізесіне құлады. Ох, бөпем. Қыз, саған ауыр ма? Не болды? Картон жинап жүрген таңғалған қарт жүгіріп келді. Жоқ, бәрі жақсы. Жай ғана сәл демалайын. Айсұлу ауыр тыныстап әрең тұрды. Босану мерзіміне әлі бір ай бар. Жоқ, менде ақша жоқ. Не істеймін, егер қазір босансам? Бөпем, өтінемін. Мамаң дайын болғанша сәл шыдашы. Сол түнде нөсер жаңбыр аспан тесілгендей жауды. Суық жартылай жертөледе. Айсұлу кенеттен келген толғақтан қиналды. Ой, бөпем. Жоқ, Айсұлу. Дірілдеген қолымен телефонды қосты. Бірақ экранда тек «Қызметтер тоқтатылды» деген хабарлама жыпылықтады. Қап, қандай ыңғайсыз уақыт. Жедел жәрдем шақыру керек. Толғақтар жиілей берді. Айсұлу есікті еңбектеп ашып, дәлізге шықты. Көмектесіңдер. Мұнда біреу бар ма? Өтінемін, көмектесіңдер. Оның айғайына көрші бөлменің есігі ашылып, көрші Күләш тәте жүгіріп шықты. Ах, сен сорлы. Не болды? Әже, менің толғағым басталған сияқты. Кемпір Айсұлудың бозарған жүзін көріп, оған өзінің қалың күпісін жапты. Арқаңа, тез арқаңа мін. Әже, мен ауырмын ғой. Қар жауып тұр. Сөйлеме, арқаңа мін.
Такси ұстай алмайсың. Мен сені ауруханаға дейін арқалап апарамын. Мықты ұста. Кемпір Айсылуды арқасына салып, тізеге дейінгі қарды кешіп жүрді. Жаңбыр көзі тымшалады. Аяқтар қар иінділеріне батып кетті. Бірақ 70-тен асқан кемпір тісін қыстырып, жүруін жалғастырды. Әже, мені кешіріңіз. Кешірім сұрайтын ештеңе жоқ. Сен маған ерте кеткен қызымды еске түсірдің. Сәл шыда. Біз жақында келдік. Олар аурухананың қабылдау бөліміне жете салысымен. Айсылуды босану залына алып кетті. Бірнеше сағаттық күрестен кейін нәрестенің қатты жылауы тыныштықты бұзды. Уа! Уа! Мейірбике қанға боялған баланы жүрмекке орап Айсылуға көрсетті. Ана, сізде өте әдемі ханзада туылды. Дәл осындай бет әлпеті бар батыр. Терге малынған. Айсылу әрең көзін ашып балаға қарады. Оның бетінен ыстық жас ақты. Менің ұлым, менің қазынам. Сіз оған ат ойлап таптыңыз ба? Санжар. Айсылу дірілдеген қолымен баланы құшақтады. Осы сәтте оның көзі баланың құлағының артындағы қызыл меңге түсті. Ол Азаматтың құлағының артындағы меңмен дәл сондай жерде, сол пішінде болды. Айсылу ащы күлді де баланың маңдайынан сүйді. Сен дәл әкең сияқтысың. Қанды алдау мүмкін емес. Бірақ сен менің ұлымсың. Тек менің ғана. Бірнеше күннен кейін Айсылу дірілдеген қолмен туу туралы куәлікті толтырды. Ол әкесі деген өріске ұзақ қарап, оны бос қалдырды. Ал баланың аты деген бағанға анық Санжар деп жазды. Сен Сенк Азаматлы емессің. Сен Айсылулысың. Мен сені бәрі қызғанатында етіп өсіремін. Сен менің мақтанышымсың. Менің өмірімсің. Бір айдан кейін Азаматтың кеңсесі. Бастық, құттықтаймын. Банк 10 миллион теңге несие берді, деп хабарлады хатшы. Азамат үстелді ұрып күлімсіреді. Тамаша. Енді сауда орталығын салу жобасын тездетеміз. Бұл жолы мен үлкен табыс табамын. Екінші баланы бірден бастау керек. Екі баланы өсіру үшін көп ақша табу керек. Азамат ұлының жоқтығынан туындаған бос орынды толтыру үшін бизнесті кеңейтуге құштар болды. Алайда оның үйіндегі атмосфера мұздай суық болды. Маған бұл бесік керек емес. Оны ең арзан қоспамен тамақтандыр. Бәрібір бөтен отбасына кетеді. Неге оған ақша жұмсаймыз? Раушан апа Динараға айғайлады. Мама, бірақ бұл сіздің қаныңыз ғой. Неге сонша қатыгезсіз? Қан, қыз, ұзайтын қыз. Бос сөзді қой. Тез қалпына кел. Және ұл туу туралы ойлан. Бұл жолы міндетті түрде ұл болуы керек. Динара көзіне жас алып, бөлмеге қашып кетіп, есікті құлыптады. Ол жасырын түрде телефонды алып, онлайн казино сайтына кірді. Бұл үйден алған күйзелісті тек осымен ғана басуға болады. Динара Азаматтан ұрланған картаны қолданып, көзді жұмып ставка қойды. Қап, тағы жеңілдім. Тағы бір рет қана болды. Бірнеше сағаттан кейін 50 000 теңге ауаға ұшты. Не істеу керек? Бұл айда көп ақша кетті. Егер Азамат білсе, ол мені өлтіреді. Динара тырнағын тістеп, элиталық бутик қосымшасын қайта ашты. Бәрібір. Ең болмағанда бір сөмке сатып алайын, көңіл күйімді көтерейін. Сол вақытта Айсылу арқасына жүрмекке қатты оралған Санжарды арқалап ауланы жинап жүрді. Света, саған баланы арқалап жұмыс істеу қиын емес пе? Белің ауыратын шығар, деп жанындағы баспалдақты сүртік тұрған тазалаушы жанашырлық білдірді. Ештеңе етпес тәте. Біздің Санжарымыз өте тыныш. Ол анасының арқасында жақсы ұйықтайды. Нағыз көмекші. Иә, бірақ сен босанғаннан кейін әлі қалпына келген жоқсың ғой.
Ал қазір жұмыс істеп жүрсің, сорлы. Осы сәтте сөре ұстаған көрші кемпір, Күләш тәте таяққа сүйеніп келді. Света, сөйлесейік. Менің дүкенімде бір бұрыш бос тұр. Сол жерде бірдеңе сатып көрсең қайтеді? Әже, шынымен мен ол жерде сауда жасай аламын ба? Айсұлудың көздері шам сияқты жанды. Әрине, сенің қышқыл қиярларың бомба сияқты болды. Және тұздалғандар да. Айсұлу қуаныштан жылап жіберді. Әже, сізге көп рахмет. Мен сіздің мейірімділігіңізді ешқашан ұмытпаймын. Келесі күннен бастап Айсұлу таң атпай тұрып, тұздалғандар мен тағамдар дайындап, оларды сөреге қоя бастады. Ой, қыз, сенің маринатталған саңырау құлақтарың нағыз шедевр. Және қышқыл орам жапырақ сондай қытырлақ. Ертең тағы келемін. Сатып алушылардан мақтау сөздер жауды. Айсұлу арқасында ұйықтап жатқан Санжарды қағып, қуанышты шаршауды сезініп, маңдайындағы терді сүртті. Естисің бе, Санжар? Менің тұздалғандарым дәмді екен. Мамаң көп ақша тауып, саған әдемі киім мен ойыншықтар сатып алады. Ол қиын, бірақ үмітке толы күнін бастады. Сол уақытта Азаматтың кеңсесі. Бастық, міне, әйеліңіз тағы картаны. Хатшы ыңғайсыз түрмен карта бойынша үзіндіні ұсынды. Не тағы? Бұл жолы не бар? Бұл айда 200 000 теңгеден астам. Қымбат бутиктегі сөмкелер мен туфлилер. Және несие лимиті таусылуға жақын. Азамат басын ұстап, үстелді ұрды. 200 000 теңге. Бұл айы жындан қалды ма? Бұл қанша қызметкердің жалақысы? Азаматтың шығып, Динараға қоңырау шалды. Бірақ ол тұтқаны көтермеді. Ол сірә тағы казинода. Қап, бізге айналым қаражаты жетіспейді. Ал мұнда үйде осындай безобразия. Азамат галстугын дөрекі түрде жұлып алып, терезеге қарады. Компания сыртынан үркендеп тұрған сияқты көрінді. Бірақ іштей Динараның ысырапшылдығы мен оның қарыздарынан шірді. Сол уақытта базар бұрышында Айсұлудың сөресінің алдында кезек тұрды. Светаның тұздалғандары ыстық бәліштердей сатылып жатыр дейді. Дәмді, үлестері жомарт, супермаркеттен де жақсы. Айсұлу арқасында ұйықтап жатқан Санжарды қағып, қуанышты шаршауды сезінді. Тағдыр қатыгездікпен, әділдікпен бөліне бастады. 5 жылдан кейін. Бұрынғы балық базарының кіреберісіндегі жанданған аудан. Айсұлудан үй тұздалғандары деген ұқыпты дүкен белгісінің алдында түстен кейін ұзын кезек тұрды. Айсұлу енді сол аянышты әйел емес еді. Ол өзіне сенімді, талғанды ханымға айналды. Бастық, қиярға арналған маринад таусылып қалды. Ас үйде дүрбелең, деп хабарлады оған қызметкер. Қалайша, мен таңертең қормен дайындадым ғой. Жарайды, ертеңге 100 емес, 200 банка дайындасын. Айсұлу жігерлі бұйрық беріп, жарқырап күлімсіреді. Осы сәтте есіктен таяққа сүйенген көрші Күләш тәте кірді. Біздің Айсұлу 100-ді енді санап жатыр. Жақында саусақтары тозады. Әже, сіз келдіңіз бе? Еркін, өтінемін, әжеге жылы жидек морсын әкел. Әже, мында өтіңіз. Айсұлу жұмысын тоқтатып, кемпірді өзінің кабинетіне құрметпен апарды. Диванда отырған кемпір Айсұлудың 2 қолын мықтап ұстап, құпиялы түрде бастады. Света, мен өте маңызды әңгімемен келдім. Не болды, әже? Сіздің Башардың бұрышындағы ескі 2 қабатты ғимаратыңызды білесіз бе? Әлгі елестер үйі сияқты тұрғаны. Я, білемін. Сіз ол жерден бөлме жалға беретін едіңіз ғой. Кемпір айналасына қарап, Айсұлудың құлағына сыбырлады. Бұл ғимаратты өзіне ал. Мен оны саған өте төмен бағамен сатамын. Айсұлу таң қалды. Әже, не айтып тұрсыз? Еге маған осындай құнды мүлікті бересіз? Мен оны қабылдай алмаймын. Сөз таластырма, тыңда.
Мен әкімнің әйелімен доспын ғой, солай ма? Бұл бүкіл ауданды келесі жылы бұзып, қайта салады. Бұл ғимарат ең тиімді жерде орналасқан, және өтемақысы орасан зор болады. Айсұлудың көздері кеңейді. Қайта құру? Шынымен, қауесеттер рас болды. Егер сен оны қазір сатып алсаң, сен бүкіл өміріңді ақшаға шомыласың. Сен маған қызым сияқтысың, сондықтан мен саған айтып тұрмын. Егер басқалар білсе, олар ақылдан адасады. Бірақ, әже, мен сонша көп ақшаны қайдан аламын? Менің барлық жинақтарым дүкенді кеңейтуге кетті. Мен бәрін ойластырдым. Мен саған кепіл боламын. Және сен банкіден несие аласың. Ал тағда біз менің атыма фирма құрып, сол арқылы ғимаратты сатып аламыз. Осылайша біз салықты азайтамыз және бәрін тыныш істейміз. Айсұлу көзіне жас алып, кемпірді құшақтады. Әже, неде мен үшін сонша көп істейсіз? Біз туыс емеспіз ғой. Қалай туыс емеспіз? Сен және Санжар. Менің отбасым. Сен мені сол қарлы түнде арқалап апарғанымды ұмыттың ба? 5 жыл бұрын. Мұны менің қайтыс болған қызымнан сыйлық деп сана. Кемпір Айсұлудың арқасынан сипап, көзінен жасын сүртті. Бір аптадан кейін банктегі несие кеңесшісінің кабинеті. Өкіл Айсұлу Серікқызы. Несие мақұлданды. Сіздің кепілгеріңіздің рейтингі өте жақсы. Сондықтан пайыздық мөлшерлемесі де ең төмен. Көп рахмет. Сіз мені құтқардыңыз. Айсұлу дірілдеген қолымен келісім шартқа мөр басты. Бұл кемпір құрған болашақты дамыту фирмасының атына ғимаратты сатып алу сәті еді. Кемпір келісім шартты мұқият тексеріп. Мен фирманың номиналды басшысы болып қаламын. Бірақ барлық басқару құқықтары саған өтеді. Бұл сенім хат сені толыққанды қожайын етеді. Алдау жоқ. Әже, сізге өте ризамын. Мен бұл мейірімділікті ешқашан ұмытпаймын. Қарызыңды, Санжар, үйренгенде қайтарасың. Біз отбасымыз ғой. 6 айдан кейін Азаматтың сәнді кеңсесі. Бастық, бізде үлкен мәселе бар. Хатшы есікті қақпай жүгіріп кірді. Не болды, дұрыс айт. Азамат галстугын дөрекі түрде тартты. Біздің сауда орталығымызды бөгеп тұрған сол ғимарат. Иесі сатудан үзілді кесілді бас тартып отыр. Тіпті келіссөздерге де келмейді. Азамат орындығынан ұшып тұрды. Мен не ұсындым? 2 есе бағаны. Жоқ, 3 есе. Ақшаны кім қаламайды? Бәрібір ешқандай нәтиже жоқ. Ғимарат қандай да бір фирмаға тиесілі. Нағыз басқарушы жасырынып жүр. Байланысқа шықпайды. Фирма? Қандай фирма? Болашақты дамыту деп аталады. Ал басшысы 80 жастағы кемпір. Анық номиналды директор. Бірақ артында кім тұрғанын ешкім білмейді. Азамат құжаттарды үстелден лақтырып айғайлады. Қап! Бұл ғимаратсыз сауда орталығының негізгі кіреберісі жабылады. Оны тап. 4 есе баға ұсын. Қандай бағамен болса да, сол басқарушыны маған әкел. Хатшы кабинеттен жүгіріп шықты, ал Азамат басын ұстап диванға құлады. Несие бойынша пайыз айына 10 миллион теңге. Осы бір ғимараттың кесірінен бәрі құрдымға кетеді. Осы сәтте үстелі телефон қатты дірілдеді. Динараның атын көрген Азамат қабағын түйді. Алло, не? Мен бос емеспін. Жаным, мен Хан Шатырдамын. Ал Каспий Голд картасы жұмыс істемейді. Лимитті алып тасташы, өтінемін. Не? Тағы лимит пе? Бұл бір айда 3-ші рет. Сен ақшаны қайда жұмсайсың? Ой, мен жай ғана Мединаның үйірмелерінің ақысын төлеп, оған 1-2 зат сатып алдым. Неге сонша сараңсың? Азамат қоңырауды тастап терең дем алды. Оның басында Медина, олардың 5 жасар қызының беті пайда болды. Медина, ол шынымен менің қызым ба?
Мен оның маған ұқсайтын бірде-бір белгісін көрмеймін. Азамат ойын жұтып, ащы күлді. Кешкісін Азамат үйге оралды. Және қонақ бөлмеде сурет салып отырған Мединаны көрді. Медина, папаң келді. Медина Азаматқа көз қырымен қарап сәлемдеспей, қайтадан альбомға үңілді. Азамат ыңғайсызданып, жақындап қасына отыруға тырысты. Бірақ Медина одан алыстап кетті. Мамаң қайда? Жатын бөлмеде. Мединаның дөрекі жауабынан кейін Азамат көңілсіз жүзбен жатын бөлменің есігін ашты. Динара біреумен телефонмен сыбырлап сөйлесіп жатты. Және Азаматты көргенде селк етті. Ой, Азамат, қашан келдің? Динара телефонды тез қойып, арқасына жасырды. Кім ол? Неменеге құпия сөйлесу? Ой, ешкім. Жай ғана сыныптасым. Сен әрқашан сыныптасым туралы айтасың. Көрейінші сол сыныптасыңды. Кіммен күнде сөйлесесің? Жоқ, біз жақын емеспіз, жай ғана қалай екеніміз сұрады. Сен тамақ іштің бе? Динара оның айналасында жүгірді, бірақ Азамат оған суық қарады. Динара, Мединаға ДНК тестін жасатайық? Ол қазір 5 жаста. Көз жеткізу керек. Сен жынданып қалдың ба? Қанша рет айттым саған. Қаламаймын деп. Сен маған күмәнданасың ба? Егер баланы жарақаттасаң, мен саған кешірмеймін. Динара истерикаға ұрынды. Ал Азамат шашаған күйі басын шайқады. Жарайды, жеткілікті. Мен ақылдан адасқан шығармын. Азамат есікті жауып шықты. Динара жеңілденіп күрсінді де еденге құлады. Әрең құтылдым. Қайратқа әзірге қоңырау шалмауын айту керек. Іздер ашылып қалу мүмкін. Сол уақытта Айсұлудың тұздалғандар дүкені «Мама, мен жүлде алдым!» Санжар рюкзағын сілкілеп дүкенге жүгіріп кірді. Ай, біздің бас жүлде алды. Ай, молодец! Айсұлу жұмысын тастап, олын қолын алды. Я, бірақ мама, достарым әрқашан менің әкем қайда деп сұрайды. Айсұлудың күлкісінде көлеңке пайда болды. Бірақ ол бірден жылы күлкіге ауысты. Санжар, папаң өте алыс. Ештеңе етпес, мама. Маған әке керек емес. Мен сенімен бірге ең бақыттымын. Менің анам ең үздік. Санжар Айсұлудың мойнынан қатты құшақтампы, бетін оған тигізді. Айсұлудың көздері жасаурады. Санжар, мені кешір. Неге кешірім сұрайсың? Маған сенің ұлың болған өте ұнайды. Мен ештеңеден қорықпаймын. Тіпті достарым күлсе де. Мен олардың бірлігін ұрамын. Санжар кішкентай қолымен Айсұлудың көз жасын сүртіп, жігерлі күлімсіреді. Келесі күні заң кеңсесі. Айсұлу Серікқызы, сіз бұл құжатты өте алдын ала сақтапсыз. Адвокат Мұрат көзілдірігін түзеп, ескі келісім шартты таңдана қарады. Я, мен оны 5 жыл бойы сейфте сақтадым. Не керек болса да. Міне жоқ. Ата-ана және мүлікті құқықтардан бас тарту туралы тармақ өте анық. Және бұрынғы күйеуіміз Азаматтың нотариалды куәландырылған қолы тұр. Демек, заңды түрде менің бәрі дұрыс па? Керемет. Егер ол әкелікті даулағысы келсе, ол істей алмайды. Ол өзі барлық құқықтардан өз еркімен бас тартты. Сонымен қатар, ол 5 жыл бойы алимент төлемеген және баланың өміріне қызығушылық танытпаған. Бұл козір. Айсұлу жүрегінен тас түскенін сезді. Шүкір. Мен оның баламды тартып алуға тырысады деп қатты қорықтым. Уайымдамаңыз. Егер ол сотқа берсе, мен оны жеңемін. Дүкенге оралған Айсұлу қызметкерлерді жинап, шешімді түрде кеңес бастады. Сонымен, ертең екінші дүкеннің ашылуы. Бәрі дайын ба? Я, бастық. Өнімдер дайындалды, жарнама қағаздарын бүкіл ауданға тараттық. Тамаша. Бұл дүкен біздің болашағымыздың кілті. Қатесі жұмыс істейміз. Бәрі мінсіз болу керек. Кеңестен кейін. Айсұлу, екінші қабаттағы кабинетінің терезесіне келіп.
Көк базардың бұрышындағы ғимаратқа қарады. Қайта құруды күтіп, қоршаумен қоршалған ескі ғимарат батып бара жатқан күн сәулесінде қызарып тұрды. Азамат, күт. Мен саған сенің лақтырып жіберген тұқымының қандай алып ағаш болып өсетінін көрсетемін. Айсұлудың ернінде суық, бірақ әдемі күлкі пайда болды. Күзгі күн. Жанданған базар кіреберісінде. Қара өкілетті седан сырғып келіп тоқтады. Азамат шығып, көзіне ілінбейтін бұрыштағы 2 қабатты ғимаратқа қарады. Артынан шыққан хатшы құжаттар папкасын ашып, асығыс түсіндірді. Бастық, бұл сол. 1-ші қабаттағы тұздалғандар дүкенінің иесі басқарушы қызметін атқарады. Тұздалғандар дүкені? Бір лавка иесі ғимаратты басқарады ма? Иә, біз нақты білмейміз, бірақ оның басқаруға сенім хаты бар сияқты. Азамат тітіркеніп галстугын босатып, шешімді түрде ғимаратқа беттеді. Маған осы нағыз басқарушыны көру керек. Егер мен бұл ғимаратты сатып алмасам, менің бизнесім, менің өмірім құрдымға кетеді. Дәл сол уақытта базардың басқа кіреберісінен Раушан апа таяққа сүйеніп таксиден шықты. Маған базардың ішіне кіру керек. Бай әйелдер де оның тұздалғандарын сатып алу үшін кезекке тұрады дейді. Раушан апа таяғын тықылдатып, базарға кірді. Дүкен сатып алушыларға толы болды. Ине шаншар жер жоқ. Сәлеметсіз бе? Сізге бірдеңе ұсынайын ба? Раушан апаға сыпайы жас қызметкер жақындады. Иә, маған ас беруге дайындау керек. Мұнда жақсы дайындайды дейді ғой. Ас мәзірім бе? Қазір біздің бастық өзі сізге кеңес береді. Раушан апа. Басын қызметкер көрсеткен кассаға қарай бұрды. Сөренің артында қызметкерлерге шебер бұйрық беріп, арқасымен тұрған әйел тұрды. Еркін, 3-ші үстелге тұз алғандарды мұқият орадың ба? Тұзы аз диета ұстайтын клиент. Соус талған кезде мұнын ескер. Бұл таныс. Анық дауыс. Раушан апаны тоқ соққандай селк еткізді. Бұл дауыс. Расында ма? Әйел баяу бұрылды. Ұқыпты жиналған шаш, талғамды костюм. Бұрынғы езілген Айсұлудан ешқандай із қалмаған. Бірақ бұл ол еді. Мама. Айсұлу Раушан апаны көргенде бір сәтке тоқтап қалды. Бірақ бірден оның жүзі сабырлы және суық болды. Раушан апа аузын ашып, таяғын әрең ұстап тұрды. Баң. Осы сәтте дүкеннің есігі кенеттен ашылып, Азамат басып кірді. Кешіріңіз, маған осы ғимараттың басқарушысы керек. Азаматтың көзі сөренің артындағы Айсұлуға түсті, және оның сөздері ауада үзілді. Оның жүзі қағаздай бозарды. Света. Айсұлу Азаматқа суық қарап сөйледі. Сәлеметсіз бе, Азамат? Және сіз де, Раушан апа. Сіз өзгермегенсіз. Айсұлу кідіріп, содан кейін Азаматтың көзіне тіке қарап. Иә, бұл мен. Айсұлу Серік қызы. Осы дүкеннің иесімін. Және мен сіздің соншалықты іздеп жүрген ғимараттың басқарушысымын. Не? Сен бе? Сен бұл ғимаратқа иесің бе? Азамат найзағай тигендей Айсұлуға қарады. Раушан апа таяғына әрең сүйеніп тұралап айғайлады. Қалай істедің? Сондай үлкен дүкен және ғимарат. Саған ақша қайдан? Сен бұзылған жолға түстің бе? Раушан апа, сөзіңізге қараңыз. Мен бұл ақшаны 5 жыл бойы еңбек етіп, адал таптым. Айсұлу бір қадамда шегінбей лайықты жауап берді. Азамат асығыс сөреге жақындап, Айсұлудың қолын ұстауға тырысты, бірақ тоқтады. Света, маған бұл ғимаратты сат. Мен саған 3 есе баға беремін. Жоқ, сен не сұрасаң да. Мен сатуға жиналған жоқпын. Кетіңіз. Неге сен менен кек алғың келеді? Иә, мен 100 рет қателестім. Бірақ бұл басқа. Бұл менің бизнесім. Менің өмірім қауіп астында. Айсұлу суық күлді де жауап берді. Кек?
Мен сіз сияқты адамға уақытымды жұмсағым келмейді. Бұл менің меншігім. Және маған не істегім келсе, оны істеуге ешқандай себеп керек емес. Осы сәтте дүкеннің сыртынан балалардың дауысы естілді. Санжар, келдік, абайла. Сары мектеп автобусынан кішкентай ұл шығып, дүкенге жүгіріп кірді. Мама, мен келдім. Сәлеметсіз бе? Санжар, оқтай ұшып, Айсұлуға жетіп, белінен қатты құшақтады. Айсұлудың суық жүзі бірден еріп, жылы күлкіге ауысты. Ой, біздің Санжарымыз, мектепте қалай? Жақсы, мұғалім мені мақтады. Мен ең үздік сурет үшін жүлде алдым. Раушан апаның Санжарды көрген көздері шарадай болды. Ол бала кезіндегі Азаматтың нағыз көшірмесі еді. Санжар! Дәл сол сәтте ол анасына қарай басын бұрғанда, оның құлағының артындағы қызыл қал Раушан апаның көзіне анық көрінді. Дәл сол орын, дәл сол пішін, егіз сияқты. Раушан апа дірілдеген саусағымен Санжарды көрсетіп айғайлады. Санжар қорыққаннан Айсұлудың артына тығылды. Мама, мына әжеге не болды? Қорқынышты. Раушан апа сиқырланғандай Санжарға ұмтылды. Менің немерем, 3-ші ұрпақ мұрагерім. Айсұлу арыстандай ұлын жауып, Раушан апаның қолын итеріп жіберді. Оған тимеңіз. Бұл бала менің ұлым. Ол сіздерге бөтен және ешқандай қатысы жоқ. Азамат таңғалған жүзбен Санжарға қарап бір қадам жасады. Света, бұл менің ұлым. Қалы және жүзі дәл менікі. Жоқ, бұл менің ұлым. Азамат Санжарға ұмтылуға тырысқанда, Айсұлу қаһарға толы көздерімен оқтай қадала қарады. Тағы бір қадам жасасаңыз, мен полиция шақырамын. Света, өтірік айтпа. Бұл менің қаным ғой. Азамат айғайлады. Айсұлу сөрені ұрып, еркін, мына адамдарды тез шығар, деп дауыстады. Екі мықты қызметкер жүгіріп келіп, Азамат пен Раушан апаны бөгеді. Азаматтар, өтінеміз, бөлмені босатыңыз. Сіздер біздің жұмысымызға кедергі келтіріп жатырсыздар. Бұл менің немерем, 3-ші ұрпақ мұрагерім. Маған немеремді беріңдер. Раушан апа, истерикамен жылап, еденге құлады. Раушан апа, 5 жыл бұрын маған не айттыңыз? Қазір қандай ар-ұятпен немере талап етесіз? Айсұлу Санжардың құлағын жауып, суық сөкті. Санжар, жоғарға барайық. Қарамада, тыңдамада. Мама, ол менің әкем бе? Неге ол мені өзінің ұлымын дейді? Деп Санжар қорқып сұрады. Жоқ, ол ешкім емес. Жай ғана ақылсыз адамдар. Жүр. Қызметкерлер сүйреп бара жатқан Азамат үмітсіздікпен айғайлады. Света, өтінемін. Бір рет сөйлесші. Мен қателестім. Айсұлу 2-ші қабатқа көтеріліп кетті, артына қарамай. Егер сіз ғимарат үшін келсеңіз, мен жауап бердім. Мен оны ешқашан сатпаймын. Мәселе ғимаратта емес. Бұл менің ұлым, менің балам. 5 жыл мен оның тірі екенін де білмедім. Енді әке болғыңыз келе ме? Армандаңыз. Раушан апа еденде ұрып, дауыстап жылады. Менің мұрагерім. Менің қаным тірі. Ол осында. Азамат анасын күшпен көтерді. Мама, жүріңіз. Өтінемін, ұят болады. Кеттік. Бармаймын. Мен немеремді тастай алмаймын. Азамат. Раушан апаны дүкеннен мәжбүрлеп алып шықты. Сыртқа шығарылған Азамат тығыз жабылған есікпен 2-ші қабаттың терезелеріне қарап тісін қайрады. Айсұлу, сен менің ұлымды қалай жасыруға және алдауға батылдың? Раушан апа жылаған жүзбен Азаматтың жеңінен ұстады. Азамат, бұл жақсы болды. Біздің нәсіліміз үзілген жоқ. Біздің қанымыз тірі. Мама, қазір ол уақыт емес. Айсұлу,
Осылай шешкен, біз не істейміз? Ғимарат бөгелген, және біз баланы көре алмаймыз. Азамат жұдырығын түйді. Мен оны да, ұлымды да, бизнесімді де міндетті түрде қайтарып аламын. Айсұлу, сен әлі көресің. Айсұлу перденің артына тығылып, екеуінің алыстап бара жатқан қараңғы бейнелеріне қарады. Санжар оның етегіне жабысып, алаңдаушылықпен сұрады. Мама, анау аға, менің әкем бе? Неге ол мені өзінің ұлымын дейді? Айсұлу дірілдеген Санжарды қатты құшақтап сыбырлады. Санжар, біз екеуміз осы уақыт бойы бақытты болдық. Және боламыз да. Бірақ неге жылап тұрсыз? Қорқасыз ба? Санжар анасына мазасыздана қарады. Жоқ, жылаған жоқпын. Мамаң мықты. Мен жыламаймын. Айсұлу бетіндегі жасты сүртіп, Санжардың басынан сипады. Келесі күннен бастап Азамат Айсұлудың дүкенінің алдында белгіленіп тұра бастады. Света, бұл мен. Аш. Маған сөйлесу керек. Азамат. Таңғы сағат 8:00-де әлі ашылмай тұрып, бар даусымен айғайлады. Айсұлу мықты қызметкерлермен шығып, суық жауап берді. Сіз жақындауға тыйым салу туралы қаулын алған жоқсыз ба? Полиция шақырайын ба? Өтінемін, менімен бір рет сөйлесші. Бұл менің ұлым ғой. Сенің оны көруіме тыйым салуға қандай құқығым бар? Азамат ашуланып қолдарын сілтеді. Айсұлу сабырмен телефонды шығарды. Тағы бір жанжал болса, мен полицияны дереу шақырамын. Сіз бұл қаншалықты ауыр қылмыс екенін білесіз? Жарайды. Мен заң бойынша әрекет етемін. Мен әкелікті анықтауға сотқа беремін. Және сенен ата-ана құқығын тартып аламын. Сіз қырары заңы соншалықты оңай деп ойлайсыз ба? Азамат құжаттары бар сары конвертті сілкіледі. Мен адвокат арқылы талап арызды дайындадым. Мен мәжбүрлі генетикалық сараптама жасаймын, және ата-ана құқығын аламын. Дайындал. Айсұлу келемеждей ырылдады. Рас па? Қандай уақытлы? Мен де дайындалдым, және адвокат жалдадым. Айсұлудың артынан орта жастағы сәнді ер адам шықты. Адвокат Мұрат портфелінен қалың қағазы шығарып, оны Азаматқа көрсетті. Сіз бұл құжатты есіңізде ме? Сіз 5 жыл бұрын жеке қол қойған ата-аналық және мүліктік құқықтардан бас тарту. Құжатты көрген Азаматтың жүзі ағарды. Бұл мәжбүрлі болды. Мұнда ажырасқаннан кейін балаға қатысты барлық ата-аналық құқықтар мен міндеттерден мәңгілікке бас тартатыныңыз анық жазылған. Және сіздің нотариалды куәландырылған қолыңыз осында тұр. Нотариус түпнұсқалығын растайды. Адвокат көзілдірігін түзеп, өткір дауыспен жалғастырды. Әрине, сіз бұл қысыммен жасалды деп айта аласыз. Бірақ, заңды тұрғыдан, бұл даулау қиын болады. Сонымен қатар, сіз соңғы 5 жылда бір тиында алимент төлеген жоқсыз. Сіз баланың өміріне де қызығушылық танытпадыңыз. Одан да маңыздысы, сіздің қазіргі мінез құлқыңыз. Қудалау, сталкинг бабына жатады. Біз жақындауға тыйым салу туралы өтінішті дереу береміз. Азамат ашудан дірілдеді, бірақ табандылық танытты. Бірақ менің ДНК тестіне құқығым бар. Бұл менің туа біткен құқығым. Сотта кездескенше. Егер сіз мұнда тағы да жанжал шығарсаңыз, біз қудалау және коммерциялық қызметке кедергі келтіргеніңіз үшін қылмыстық іс қозғаймыз. Сізге ескертілді. Бірнеше күннен кейін. Түксіз асхана. Раушан апа қара көзілдірікпен бір ер адамға конверт ұсынды. Бұл аванс. Маған ең болмаса бірдеңе әкел. Баланың шашы, тіс щеткасы. ДНК тестіне кез келген материалды. Мен саған тағы 50 000 теңге беремін. Уайымдамаңыз, апа. Бірнеше күннен кейін бәрі дайын болады. Алайда детектив бірнеше күн бойы Санжар баратын балабақшаның жанында нәтижесіз кезекшілік етті.
Айсылу ұлынан бір қадамда алыстамай, оны күзетші сияқты ертіп және қарсы алып жүрді. Кап, бұл әйел тыңшылық фильмін түсіріп жатыр ма? Бірде бір мүмкіндік жоқ. Бір аптадан кейін. Шаршаған Азамат дүкенге қайта келді. Света, жалынамын. Мен ұлымнан бас тартамын. Тек маған бұл ғимаратты сат. Әйтпесе менің компаниям банкрот болады. Азамат жылай бастады. Сөренің артындағы Айсылу құжаттардан көз алмастан жауап берді. Мен сізге жауап бердім. Оны қайтадан айтуды сұрамаңыз. Мен саған 5 есе баға беремін. 50 миллион теңге. Сен мұндай ақшаны ешқашан көрген жоқсың. Саған бұл жеткіліксіз бе? Мен ақшада емес дедім ғой. Бұл менің жанашырымнан алған сыйлық. Мен оны 100 миллионға да сатпаймын. Азамат тізе бүгуге тырысты, бірақ қызметкерлер оны асығыс көтерді. Света, Құдай үшін 100 қызметкер жұмыссыз қалады. Оларды құпқар. Бұл сіздің мәселеңіз. Сіз мені баламен бірге 5 жыл бұрын қуып шыққанда, сіз қызметкерлер туралы ойладыңыз ба? Түскі сағат 2:00. Санжардың балабақшасы. Раушан апа. Бір құшақ. Робот-трансформерлер. Мен тәттілеуді ұстап, бұталардың артына тығылды. Қоңырау соғылып, балалар есіктен лап қойды. Санжар, мен мұндамын. Әжежен осында. Раушан апа, оның алдында ойыншықты сілкіп шыға келді. Қарашы, бұл ең жаңа робот-трансформер. Менімен бірге жүр. Мен оны саған берем. Санжар шегініп қорқып кетті. Қаламаймын. Кетіңіз. Сіз менің әжем емессіз. Әй, тентек. Әжем жаман адам емес. Мен саған сыйлық беруге келдім. Иди сюда. Раушан апа оның білегінен күшпен ұстады. Санжар үрейленіп айғайлады. Тәрбиеші, көмектесіңіз. Тәрбиеші селк етіп, Санжарды жауып жүгіріп келді. Егде әйел, сіз не істеп жатырсыз? Сіз Санжардың анасы емессіз. Алыстаңыз. Кет әрі. Мен оның туған әжесімін. Мен немеремді алып жатырмын. Сенің не шаруаң бар? Жоқ. Санжардың анасы растамайынша, сіз оны ала алмайсыз. Тәрбиеші асығыс Айсылуға қоңырау шалды. Мама, бәле болды. Мұнда бір әже Санжарды күшпен алып кетуге тырысып жатыр. Айсылу ажапқышын шешпей, жынды сияқты балабақшаға жүгірді. 5 минуттан кейін ол ентігіп жетіп, Санжарды құшақтап алды да, Раушан апаға зұлымдықпен қарады. Сіз есіңіз дұрыс па? Мен полицияға беремін. Мен оның қан туысымын. Әженің немересін көруге құқығы бар. Сен біздің отбасылық байланысымызды бұзып жатырсың. Сіз мені 5 жыл бұрын қуып жібердіңіз. Қазір қандай ар-ұятпен немере талап етесіз? Сіздің немереңіз жоқ. Айсылу. Санжарды көтеріп ашулы түрде кетіп қалды. Сол түнде Санжар қорқынышты түс көріп суық термен оянды. Мама, қорқынышты, әже мені жегісі келді. Бәрі жақсы, Санжар. Мамаң осында. Ешкім біздің Санжарға тиіспейді. Мама қорғайды. Айсылу дірілдеген Санжарды құшақтап тісін қайрады. Мен енді төзбеймін. Мен оларды заң бойынша жазалаймын. Келесі күні аудандық сот. Жауапкерлер Раушан апа және Азамат тарапынан Санжарға жақындауға тыйым салу туралы өтініш беремін. Судья ұсынылған дәлелдемелерді қарап, олар балабақшадан баланы күшпен алып кетуге тырысқаны рас па, деп сұрады. Иә, міне, тәрбиешінің айғақтары және камераладан алынған бейне жазба. Балада күшті мазасыздық бұзылысы бар. Дәлелдемелер 2-3 емес. Өтінішті қанағаттандырамын. 100 метр. Радиуста жақындауға тыйым салу және байланысқа шығуға тыйым. Сол уақытта
Азаматтың пәтеріндегі қонақ бөлме. Азамат құлағын есікке жақындатып, Динараның сөзін тыңдап тұрды. Алло, Қайрат? Бұл менмін. Оны істе. Мен қанша ақша болса да беремін. Азамат қабағын түйді. Кім бұл Қайрат? Не? Сол тұздалғандар дүкені ме? Иә. Оларды қирандыға айналдыр. Олар жұмыс істей алмайтындай етіп жаса. Оны талқанда. Азамат дірілдеген қолымен телефондағы жазу батырмасын басты. Динара бөлмеден шықты. Ал Азамат газет оқығандай түр танытып сабырмен сұрады. Қайда барасың? Ой, Аза. Жай ғана сән салонына барып, бас жазып қайтқым келді. Динара асығыс шығып кеткенде, Азамат оның ноутбугын ашты. Бірнеше сәтсіз әрекеттен кейін, ол Динараның туған күнін енгізді, және құлып ашылды. Пошта жәшігінде оның көздері көргеннен кеңейді. Жіберуші Қайрат Сәрсенов. Тақырыбы: біздің Мединаның суреттері. Қайрат, біздің Медина саған барған сайын көбірек ұқсайды. Азамат білмей тұрғанда, тезірек одан кету керек. Азамат үстелді жұдырығымен ұрды. Динара, ұялы телефоннан қайта қоңырау шалды. Азамат жазуды қосып, есіктің артында тынысын ішіне тартты. Егер ана бала шынымен Азаматтың қаны болса, мен оны кешірмеймін. Медина оның қызы емес. Бірақ ананың ештеңесі қалмау керек. Оның дүкенін өртеп жібер, немесе талқанда. Азамат есікті аяғымен ашып жіберді. Сен не айттың? Динара бозарып телефонды қолынан түсіріп алды. Азамат, сен қашан келдің? Есікті қақпай. Медина, менің қызым емес. Мен жақсы естідім. Сен мені қалай алдадың? 5 жыл бойы маған бөтен баланың баласын тықсырдың. Азамат Динараның шашынан ұстады. Ауырып тұр, жібер. Сен мені 5 жыл алдадың. Мені ақымақ қылдың. Мен сені бұл үшін жауапқа тартамын. Азамат Динараны Мединаның бөлмесіне сүйреп апарып, ұйықтап жатқан баланың шашын күшпен жұлды. Папа, ауырып тұр. Не істеп жатырсың? Медина үрейленіп айғайлады. Динара Азаматтың қолын ұстап тістеді. Сен жынданып қалдың ба? Балаға не істеп жатырсың? Сен адам емессің. Адам? Сен маған бөтен қанды тықсырып, оны менің қызым деп атадың. Мен мұны дереу ДНК тестіне жіберемін. Нәтиже келгенде сен жоқ боласың. Азамат жұлған шашты целлофан пакетке тығып, мұздай сабырмен гүрілдеді. Динара, мен қателестім. Мені кешір. Мен бәрін түсіндіремін. Үндеме. Лас қолдарыңды алып таста. Нәтиже келе салысымен сен бір тиынсыз қаласың. Осы сәтте қонақ бөлмеде жатқан Азаматтың телефоны шырылдады. Хатшының үрейленген дауысы естілді. Бастық, банктен соңғы ультиматум. Егер түн ортасына дейін төлемді енгізбесеңіз, олар компания шоттарын бұғаттап, аукционды бастайды. Азамат айғайлап телефонды қабырғаға ұрды. Қап, бәрі бітті. Динара заттарын жинап қашып кету үшін есікке қарай сырғыды. Бірақ Азамат оған аң сияқты тап берді. Қайда қашпақсың? Сен мұнда бір қадамды жасамайсың. Сен тест нәтижесін күтесің. Динара үрейленіп тыпыршыды. Бірақ Азаматтың көздері өлтіретін ашуға толы болды. Келесі таң. Айсұлудың дүкені. Бастық, бүгін таңертең қандайда бір бандит келіп, қоқысты дүкеннің алдына лақтырып қашып кетті, деп хабарлады қызметкер. Айсұлу камера жазбасын қарап, қабағын түйді. Бұл оның бағыныштысы. Не болса да, күзет агенттігімен байланысып, күзетті күшейтіңіз. Күдікті адамды көрсеңіз, бірден полицияға қоңырау шалыңыз. Осы сәтте дүкенге таяқпен Күләш тәте кірді. Света, бәрі дұрыс па? Мұнда әртүрлі жаман адамдар жүр дейді ғой. Иә, әже. Бірақ біз бәріне дайынбыз. Уайымдамаңыз. Қалай уайымдамаймын? Мен сауда бірлестігінің төрағасымен сөйлестім. Егер біреу саған тиіссе, олар соғыс жариялайды деді.
Бәрі сен үшін, білесің ғой. Айсұлу көзіне жас алып, кемпірдің әжімді қолын қатты қысты. Әже, рахмет сізге. Мен сізсіз қалай өмір сүрер едім білмеймін. Санжар, бүгін мектепте емес пе? Жоқ, мен бүгін үйде болсын деп шештім. Ол жоғарда екінші қабатта ойнап жат. Кемпір. Айсұлудың иығынан жылы қақты. Молодец. Сәл шыда. Бәрі бітуге жақын. Сен жеңдің. Сол түн Азаматтың пәтері. Нөсер жаңбыр жауып тұр. Кіреберіс есік гүрілдеп ашылды, және суланған Азамат ішке ұмтылды. Қолында ауруханадан келген мыжылған конверт. Динара, дереу шық. Найзағайдай дауыстан Динара жатын бөлмеден жүгіріп шықты. Ой, не болды? Неге сонша суланғансың? Азамат қағаздар шоғырын оның бетіне лақтырды. Қағаздар бөлме ішіне шашырап кетті. Қара, әке болу ықтималдығы 0%. Медина, менің қызым емес. 5 жыл бойы сен мені алдадың. Динара дірілдеп тест нәтижелерін алды. Бұл қателік, ауруханада шатастырды. Қателік менің басымда болды. Сен ұятсыз әйелсің. Азамат оның пальтосын жұлып алып, есіктен лақтырып жіберді. Дереу жоғал. Мен сені 1 секундта көргім келмейді. Азамат, өтінемін, мені кешір, мен бәрін түсіндіремін. Динара оның шалбарына жабысты. Үндеме. Мен некедегі алаяқтық туралы талап арыз бердім. Азамат шкафты ашып, Динараның заттарын ессіз лақтыра бастады. Азамат, өтінемін, Мединаны аяшы. Ол кінәлі емес. Бұл жалған қызды алып таста. Ол менің қаным емес. Неге мен оны өсіруім керек? Екеуіңге жоғалыңдар. Сыртта нөсер жаңбыр жауып тұрды. Динара суланған заттарын жинап, жануар сияқты олыды. Азамат, өтінемін, менің баратын жерім жоқ. Маған бәрібір. Көзімнен жоғал. Мен сені өлтірмей тұрып. Баң! Есік жабылып, Динараның соңғы үмітін бұзды. Динара сулы асфальтқа құлас, дірілдеп телефонды ұстады. Қайрат, бұл мен. Мені қуып жіберді. Мен саған келе аламын ба? Соқ, келе-келе дауыс естілді. Сен жынданып қалдың ба? Сен маған не үшін керексің? Біз айырылыстық. Медина, сенің қызың, біздің қызымыз. Содан не болды? Мен жауапкершілік алмаймын. Өзім біл. Ту. Динара суға құлап дауыстап жылады. Осы сәтте жатын бөлменің есігінің артында Раушан апа мұның бәрін шошып бақылап тұрды. Демек, 5 жыл бойы мен бөтен баланы бақтым. Ал мұрагерді өзім қуып жібердім. Раушан апа кеудесін ұстап, тұралап қалды. Раушан апа көзін жұмып, есінен танып құлады. Мама! Азамат шуды естіп, оған қарай ұмтылды. Мама, ояныңыз. Жедел жәрдем! Жедел жәрдем! 1 аптадан кейін реанимация. Раушан апа ес-түссіз жатты. Аппараттарға және оттегі маскасына қосылған. Дәрігер қабағын түйіп, Азаматқа ауру тарихын көрсетті. Оның миына қан құйылған және жартылай сал болып қалған. Есі оралды. Бірақ ұзақ оңалту қажет. Болжам қолайсыз. Бұл қанша тұрады? Күтушімен және 16 мен айына шамамен 600 мың теңге. Азамат басын ұстап, ауырсынудан шашын жұлды. Осы сәтте телефон шырылдады. Хатшы қоңырау шалды. Бастық, банктен соңғы ультиматум. Егер түн ортасына дейін төлемді Каспи арқылы енгізбесеңіз, ертең шоттар бұғатталады. Азамат жер аяғының астынан кетіп бара жатқанын сезініп, ауруханадан жүгіріп шықты. Кешкі сағат 9:00. Айсұлудың дүкені.
жабылу. Айсұлу жалюзиді түсіруге жиналған сәтте, суланған Азамат аянышты түрде пайда болды. Света, сен тағы келдің бе? Жақындауға тыйым салу туралы қаулын алмадың ба? Полиция шақырайын ба? Өтінемін, тек бір рет. Жалынамын. Азамат тізе бүкті. Оның суық цементке соғылған тізелерінің дыбысы дүкен ішінде жаңғырықты. Айсұлу, мен қызметкерлер шошып тоқтады. Сіз не істеп жатырсыз, тұрыңыз? Мама өлім аузында. Ол өлмес, бұрын немересін бір рет көргісі келеді. Ол сал болып қойған. Сөйлей алмайды. Өтінемін, оған Санжарды бір рет көрсетші. Жалынамын. Азамат жылады. Оның көз жасы жаңбырмен араласты. Мен барлық құқықтардан, әкеліктен, барлығынан бас тартамын. Тек бір рет. Бұл келісім шарт бар болғанда, Азамат, сізде Санжарға ешқандай құқық жоқ. Не заңды, не адамгершілік. Света, өтінемін, анамды құтқаршы. Ғимаратты сатпаймын. Бұл менің соңғы жауабым. Айсұлу. Аяусы жарықты сөндіріп, жалюзи батырмасын басты. Дырррр. Түсіп жатқан жалюзидің шуы. Азаматтың үмітсіздігін растады. Кетіңіз. Енді мұнда көрінбеңіз. Тізе бүгіп, жаңбыр астында тұрған. Азамат үнсіз. Айсұлудың алыстап бара жатқан бейнесіне қарады. Мен бұл тұқымды өзім сезім септім. Және ол маған у болып оралды. Азамат аң сияқты олып, суық жаңбыр астында тұрды. Кешір мені, Света. Мен қателестім. Бірақ Айсұлу бір ретте артына қарамады. Келесі таң, Азаматтың компания есіктерінде қамауға алу туралы қызыл тақтайшалар ілулі тұрды. Қызметкерлер ұрысып, заттарын жинап жатты, ал Азамат оларға жансыз қарады. Бастық, ал жалақы қалай болады? Мен еңбек инспекциясына беремін. Мен өте өкінемін. Азамат бос кабинетінің еденіне құлап терезеге қарады. Мен бәрін жоғалттым. Компанияны, отбасын, ұлымды, бәрі бітті. Ол тұралап ауруханаға барды. Ол оттегі маскасы арқылы әрең тыныстап жатқан Раушан апаның жанына әлсіз отырды. Раушан апа дірілдеген қолымен оның жеңінен ұстап күбірледі. Немере. Мама, кешір. Мен оны әкелмедім. Мен оны ешқашан көрмейтін сияқтымын. Ащы өкініштің жастары оның бетінен ақты. Мен бұл қарғысты лайықтымын. Азамат анасының құрғақ қолын ұстап жылады. Мама, енді өкініп не пайда? Автобус кетіп қалды, біз Айсұлуға жасаған барлық жамандықты қайтарып алып жатырмыз. Палатада тек анасы мен ұлының кеш өкініштері мен дауысты жылауы естиді. Бір жылдан кейін. Қала сыртындағы құрылыс алаңы. Шаңды құрылыс объектісінің ортасында бригадирдің дөрекі айғайы естілді. Эй, Арман, сен не ұлу жедің бе? Қап цементті тасы бағандай тұрма. Арман тұралап, ауыр қапты иығына салды. Бұрынғы сәнді костюмдегі талғамды бастықтан ешқандай із қалмаған. Оның цемент шаңымен және термен жабылған беті лас және қара болды. Қолдары тасбақа сауытында жарылып, қан ағып тұрды. Бірақ демалуға уақыт жоқ еді. Кешіріңіз, қазір тасымалдаймын. Арман тісін қыстырып қозғалды. Тозған етіктен ауырсынудың ыңырануы шықты. Күніне 8.000 теңге. Бұл бұрынғы мультимиллионерге төленген баға. Сағат 8:00 кешкі. Қарапайым жартылай жертөле бөлмесі. Сықырлаған темір есік ашылды және Арман кірді. Қышқыл көгерген иіс мұрынға соқты. Кереуетте мәйіт сияқты. Раушан апа жатты. Аяқ дыбысын естіп, ол басын әрең бұрды. Ол
Инсульттан кейін үйіп қалған тілі күрмеліп, көздері тұманды болды. Арман күрсінді де, оны әрең көтерді. Мама, мен келдім. Бүгін жала қалдым, және дәріханаға кірдім. Ең болмағанда осыны жеңіз. Раушан апа дірілдеген қолымен Арманның дөрекі қолын ұстап алды. Және оның бетінен ірі жас домалап түсті. Кешір, қызым. Жеткілікті, мама. Кімді кінәлаймыз? Бұл менің кінәм. Және бұл біздің күнәларымыз үшін жаза. Арман еденге сіңген кеспе салынған кастрюльді қойды. Ол 5 жыл бұрын Айсұлуды қуып жіберген сол сызды жартылай жертөле бөлмесінде олар енді өздерінің тозақты өмірін жалғастырды. Сол уақытта аудандық сот айыпталушы Динара Сәрсеноваға 3 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Судьяның суық үкімінен кейін айыпталушылар орындығында тұрған Динара еденге құлады. Сіздің құрметіңіз. Мен қателестім. Өтінемін, мені кешіріңіз. Менің кішкентай қызым бар. Өтінемін. Динара еденде тыпыршыды. Бірақ судья қағаздарды жинап суық сөйледі. Айыпталушы көп жылдар бойы жәбірленушіні алдаған. Неке қию кезінде алаяқтық жасаған. Және құжаттарды қолдан жасаған. Кінәсі даусыз. Және өкіну белгілері жоқ. Үкім күшіне енді. Конвойлар Динараны дөрекі көтерді. Ол қолын айқастырып отырған Айратқа басын бұрды. Қайрат, біздің Мединаға не болды? Қайрат Динараға жеркенішпен қарап, ащы күлкімен жауап берді. Уайымдама, мен оны балалар үйіне тапсырамын. Мен баламен жесір сияқты өмір сүре алмаймын. Не? Қайрат Сәрсенов? Бұл менің қызым ғой. Сен оны қалай балалар үйіне бере аласың? Сен нағыз малғынсың. Динара үмітсіздіктен айғайлады. Бірақ Қайрат артына қарамай, залдан шығып кетті. Жабылған есіктен тек Динараның үмітсіз айғайы жаңғырықты. Сол күннің кеші. Айсұлу Серікқызы жаңа кеңсе орталығы. Сізді жаңа бизнес орталықтың ашылуымен шын жүректен құттықтаймыз. Өкіл. Айсұлу Серікқызы. Толығымен жөнделген 5 қабатты ғимараттың алдында қызметкерлер қатар тұрып қол соқты. Айсұлу. Трибунада тұрып қызметкерлерге қарап бақыттан жарқырады. Рахмет. 5 жыл бұрын біз базардағы кішкентай сөреден бастадық. Ал бүгін бізде осындай бизнес орталық бар. Мен бұл даңқты барлығыңызға және маған сенгендердің барлығына арнаймын. Айсұлудың қасында күләш тәте тұрып күлімсіреді. Салтанаттан кейін кабинетте кемпір Айсұлудың қолынан қатты ұстады. Біздің Айсұлу қандай ақылды. Сен енді нағыз бастықсың. Бұл сіздің арқаңызда, әже. Егер сіз маған сол кезде көмектеспесеңіз, Санжар, екеуміз бұл өмірде болмас едік. Кемпір құжаттар салынған конвертті шығарды. Айсұлу, мен адвокатпен кездестім, және бәрін нотариалды куәландырдым. Мен сені асырап аламын. Не, әже? Сіз не айтып тұрсыз? Асырап алу? Менің барлық мүлкім, ғимарат, жер, бәрі саған өтеді. Сен енді құжат бойынша менің заңды қызымсың. Ал, Санжар, менің заңды немерем. Ірі жас. Айсұлудың көздерінде жылтырап, бетімен ақты. Әже, неге мен үшін сонша көп істейсіз? Мен сіз үшін ештеңе істеген жоқпын. Қалай ештеңе? Туыстық байланыстан да мықтысы достық. Сен менің қызымсың. Сен менің отбасымсың. Бұл сенің құқығың. Ол жылап тұрған Айсұлуды жылы құшақтады. Бастауыш мектептің кіреберісінде қоңырау соғылды. Мама, мама! Санжар енді 2-ші сынып оқушысы есіктен жүгіріп шығып, қолында бетінен үлкен алтын кубок ұстап тұрды. Мен бас жүлде алдым. Республикалық шығармалар конкурсында бас жүлде. Біздің Санжарымыз ақылды. Айсұлу Санжарды құшақты, тестамент оның бетінен сүйді.
Сен не туралы жаздың? Бас жүлде алғаны үшін? Тақырыбы менің анам болды. Мен оқығанданда барлық қазылар алқасы жылады. Айсұлу Санжарды құшағына қысты. Рахмет, менің ұлым. Мама, неге сіз мұңайып тұрсыз? Көздеріңіз қызыл. Жоқ, мен мұңайып тұрған жоқпын. Мамаң бақытты. Айсұлу Санжарды құшақтап, үйге қарай жүрді. Кеш. Есіл жағалауына қарайтын сәнді пәтер, Астана. Кең қонақ бөлмеде диванда Айсұлу мен Санжар панорамалық терезеден түнгі қалаға қарап қатар отырды. Ух ты, қандай әдем көрініс. Мама, мен өскенде сен сияқты ұлы бастық боламын. Мен көп ақша тауып, кедей адамдарға көмектесемін. Әрине, Санжаржан. Сенің жүрегің мейірімді. Сен қалағанның бәрін істей аласың. Санжар Айсұлудың қолына жабысты. Мама, маған әкесіз мүлдем жалғыз емес. Мен қызғанбаймын. Менде сен барсың. Менің супер әйелім. Менің анам. Менің батырым. Айсұлу тамағындағы түйінді жұтып, Санжарды қатты құшақтады. Мама да сені бәрінен артық сүйеді. Санжар, сен менің қазынамсың. Екеуі бір-біріне жылы күлімсіреді. Қонақ бөлме жылуға толды. Бүкіл қабырғаны толтырған суреттер ілулі тұрды. Бірінші қоңыраудан, Бурабайға сапардан, аттракциондар саябағынан. Барлық суреттерде олар бүкіл әлемге ие болғандай күлімсіреп тұрды. Мама, біз ертең аттракциондар саябағына барамыз ғой? Әрине, уәдені орындау керек. Әжені шақырайық. Ол тәтті таяқшаларды көргісі келді. Иә, әжемен бірге барып көңіл көтереміз. Айсұлу есіл үстіндегі қызыл күн батуына қарап ақырын сыбырлады. Санжар бақытты. Санжар оның иығына сүйеніп ұйықтап қалды. Анасы мен ұлының біркелкі тыныс алуы тыныштықты толтырды. Терезеден. Түнгі қаланың жарқын сәулесінде Айсұлу мен Санжардың панасы кез келген жұлдыздан да жарқын жарқырады. Олардың ұзақ қыстан кейін гүлденген бақыты енді ғана басталып жатты. Осымен Айсұлудың хикаясы аяқталады. 3 жылдық некеден кейін оны баласыздық үшін қуып жіберді. Бірақ тағдырдың тәлкегімен оның ішінде жаңа өмір өсіп жатты. Ұлын жалғыз өсіруде басынан өткерген ауырсынуы мен сынақтарын елестету қиын. Бірақ Айсұлу берілмеді. Ол жартылай жертөледен бастап табысты кәсіпкерге айналды. Оның хикаясы ең ауыр жағдайда да үмітті жоғалтпаса, жеңіске жету мүмкін екенін көрсетеді. Екінші жағынан, күйеуі Арман, енесі Раушан апа, және өтірікпен өмір сүрген Динара өз істерінің жемісін теріп жатыр. Егер сіз біреуге қатыгездік танытып, ауырсыну тудырсаңыз, оның бағасы міндетті түрде қайтып келеді. Нағыз отбасын қанды байланыс емес, сүйіспеншілік пен қамқорлық жасайды. Айсұлу, Санжар және әженің осы кішкентай, бірақ жылы отбасының бейнесі сізге жұбаныш пен үміт әкелсін.